Бүгінде басыбайлы баспанаға зәру болып жүргендер жетіп артылады. Ипотекаға жолағысы келмейтіндер әрине ебін тауып жер үй салғылары келеді. Ол үшін қайтесің, алдымен қолайлы жер қарастырасың. Тоқымдай телім алу үшін де қаншама жыл тер төгесің. Сосын там тұрғызуға талпынасың. Там тұмдап болсын, қаржы жинаудың қамына кірісесің. Бірақ жиған тергенің жыл өткен сайын жетпей жатады. Әне биыл да құрылыс материалдары күрт қымбаттап кетті. Лиза ханым, айтыңызшы, елімізде құрылыс материалдары былтырғы жылмен салыстырғанда қанша процентке қымбаттады? Біз құрылыс материалдарына, бұйымдарына және конструкцияларына арналған ағымдағы деңгейдегі сметалық бағалардың жинақтарын дайындау кезінде құрылыс материалдарын сататын мекемелердің мәліметтерін жинаймыз. Сол жұмыстың барысында биылғы жылдың басынан бірнеше негізгі құрылыс материалдарының қымбаттағанын анықтадық. Мысалға, ауыр бетон 20%-ға, темір бетон бұйымдары 50-70%-ға, арматура 83%-ға, кірпіш 43%-ға, газоблок 16%-ға, цемент 17%-ға, кабель 90%-ға дейін қымбаттап кетті. Бағасы өскендер тек импорттық өнімдер ғана ма, әлде өз елімізде шығарылған құрылыс материалдарының құны да өсті ме? Біздің өз елімізде шығатын материалдардың құнына сол шетелдің материалдарының қымбаттауы әсер етті. Соның ішінде көбіне біздің өзіміздің материалдардан қымбаттап жатқаны темір бетон бұйымдары. Өйткені оның ішінде арматура болады, жаңа метал элементтер болады. Соның әсерінен кішкене цемент қымбаттады деген сияқты, сонымен темір бетон бұйымдарына көбірек пайыз жоғарылау көрсетіп тұр. Отандық құрылыс материалдарының құны 16%-ке өскен, өйткені сұраныс артып отыр. Былтыр індет өршігенде жұрт үй сала алмады. Ал биыл құрылыс материалдарын сататын орындарға лап қойды. Мұндайда саудагерлер ұрымтал тұсты ұтымды пайдаланып қалғысы келеді. Талғат мырза, елде құрылыс материалдар құнының өсуіне не әсер етті? Енді мына сұраныстың күрт артып кеткені түсінікті, одан бөлек тағы қандай факторлар бар? Ең біріншіде, мынау еліміздегі құрылыс материалдарының қымбаттағаны ол біріншіден теңгенің құлдырауына байланысты. Мысалы, 21 жылға қарағанда теңге 31%-ға құлдырап, сол пайызға түсті. 54% өзіміз құрылыс заттарын шығарсақ та, бірақ бүкіл осы отанымызды сол құрылыс заттарымен елдегі шығаратын қамтамасыз ете алмаймыз. Жетпей жатыр. Сондықтан сырттан қосымша әкелеміз. Жалпы сондықтан 60%-дай орташа сырттан әкелетін құрылыс заттарды құрайды. Рас, біз әлі күнге дейін импорттық өнімдерге тәуелдіміз. Елде құрылыс материалдарын шығаратын кәсіпорындар самсап тұратындай көрінеді, құдды әр қадам сайын бардай. Сөйтсек, біз құрылысқа қажетті заттардың 46%-ын өзге мемлекеттерден тасымалдайды екенбіз. Біздерде мысалы шыны шығарылмайды, арматура шығарса арматура жетпейді. Содан кейін санфаянс, керамика шығарылмайды. Содан кейін енді былай қарағанда тағы қосымша заттар бар. Мысалы, кабельді шығарылады, бірақ ол жетпейді. Мысалы, үйді қаптайтын, жылтатын құрылыс заттар бар. Олар да шығарылады, бірақ олар да жетпейді. Ресейден шырттан келатқан ондай құрылыс заттар бар. Неге жалпы, жаңағы ең маңызды мәселелер инфрақұрылымдық заттар. Үйді қолданатын насостары бар, және құбырлары бар, тағы да сондай өте қымбат нелер бар, приборлары бар, датчиктар бар, олар түгелдер сырттан әкелеміз. Сорақысы сол, өзіміз өндіріп жатқан өнімнің өзі халықаралық талаптарға көбіне сай келмей жатады. Сапасыз заттар шығарамыз. Содан кейін елде тұрғын үй салып жатқан компаниялар отандық өнімдерге емес, өзге елдерден жеткізілген материалдарға иек артады. Қазақстандағы кейбір ірі құрылыс компаниялары отандық өнімді пайдаланбайды дейді. Көбіне шеттен алып келген құрылыс материалдарын салады дейді үйлерді. Неліктен деп ойлайсыз? Біздікі сапасыз ба сонда? Біздің енді шын айту керек, кейбірде мысалы дамыған мемлекеттердің жаңағы технологиялары жаңа, құбырлары жаңа қолданатын. Сондықтан жаңағы оборудованиелері құрал жабдықтар жаңалау, сондықтан сапалыдай артықтау. Кейбір біздің жаңағы заводтарда ескі совет үкіметінің қалған жабдықтар әрине ол жаңағы сапасына әсер береді. Размерлеріне, қалыңдығына,
геометрияларына. Мысалы, кірпіш талсақ, бізде осы елімізде шығарды кірпіш заводтарын. Мысалы, Астананың маңайында екі завод бар. Олардың жақ сапасы төмендеу. 125 жаңағы қаттығы содан көтерілмейді. Тығызды. Иә, иә. Сондықтан әрине біздің жаңа құрушылар сапалары жаңағы артық табылғаны кейін, бірақ бағалары осы Қазақстанда шығаратын құрылыс мекемелерінің заводтарына сәйкес болғаны кейін әрине сырттан алады. Құрылыс саласы қарқын алып деп үкіметтегілер жыл сайын есеп береді, бірақ шетелдіктердің шақ келтірмей тұрғанын осыдан ақ байқауға болады. Біздің нарықты шетелдік өнімдер жаулап алған. Ірі құрылыс материалдарын айтпағанда үйдің ішкі әрлеу жұмыстарына қажет ұсақ түйек заттардың бәрін басқа елдерден алдырамыз. Түс қағаздар, сантехника, линолеум, шеге, шұрыпқа дейін шетелден дорбалап емес, арбалап тасиды екенбіз. Бұл салада әсіресе ресейлік, қытайлық, түркиялық өнімдердің бәсі жоғары болып тұр. Осыдан соң елде баспана бағасы сөзсіз қымбаттайды. Өткенде жауапты министрлік өкілдері айтты. Жыл басынан бері жаңа салынған үйлердің құны 8%-ке, ал екінші санаттағы баспана 13%-ке өскен деді. Биліктегілер қазір бағаны тұрақтандыруға талпынып ақ жатыр, бірақ қолдан сабын ұқсап сусып кеткен оның ырыққа көнетін түрі жоқ. Елде құрылыс материалдарының бағасы арзандай ма? Қандай кезде құны төмендеуі мүмкін? Енді былай өзі қарасаңыздар, біз тәуелсіздік алғаннан бері, егер мысалы 91 жылдан бері зерттесеңіз, өмір бойы құрылыс заттар ешқашанда түскен жоқ, құлаған жоқ. Олар өмір бойы осы 30 жылдың ішінде ақырын-ақырын өсіп келе жатыр. Қиын жылдарда, 2008 жылдарда ол түскен жоқ, соншама. Ол да ақырын-ақырын тұрақты болды да, сол 2008 жыл содан кейін 10 жылдар қатты өсіп кетті. Коммуналдық төлемдер өсіп жатыр ғой, төмен түсіп жатқан жоқ. Олай қарасаңыздар, құрылыс заттарда арқашанда ол коммуналдық төлемдерге жағар, жанармайға да байланысты, жанармайға да байланысты. Басқа да шығындарға байланысты, мынау жылжитын куәліктің жаңағы бағасына байланысты. Сырттан келіп жатқан әртүрлі техника, машиналарды қымбаттап жатыр. Оған байланысты жалақы өсіп жатыр. Жалақы, мысалы, былтыр 250-ге құрылысшылар істеуші еді, қазір 250 мыңға кемі көнбейді, 350-ге де көнбейді, 400-500 мың теңге табу тиіс. Құрылысшылардың өзі жұмыс істейді, ауыр жұмыс істейді. Олар түсінемін дұрыс. Оларға төлеу керек. Үй салу қазір қиямет қайымға айналды. Былтырғы жылмен салыстырғанда біраз шығындануға тура келеді. Айталық өткен жылы көлемі 100 шаршы метр болатын үй салу үшін орта есеппен 10 миллион теңгеден аса қаражат жұмсайтынсыз. Іргетасын 1,5 миллион теңгеге қойып, қабырғасын 5 миллион теңгеге қалайсыз. Шатырын жапқанға тағы 2,5 миллион теңгеден артық ақша шығындайсыз. Есік терезесіне қосымша 800 мың теңге кетті делік. Ал қазір бұл ақшаға ондай үй тұрғызуға келмейді. Мамандар 42%-ке қымбаттады деп отыр. Сондықтан 15 миллион теңгедей қаржы қажет. Бұған ішкі әрлеу жұмыстарын қосып жатқанымыз жоқ. Оларды есептесең, төбе шашың тік тұрады. Рүстем, жер үй салам деген адам неден бастау керек жұмысты және де не нәрсеге мән беру керек? Енді өз қолыңыздан үй салу бұл оңай емес та. Көптеген жаңағыдай қиындықтар кезігеді. Және де біріншіден осы құрылыс саласында көп нәрсені біліп түсіну қажетті. Бұны жайдан жай алып, мен үй салам деп айта салуға болмайды. Себебі біріншіден білікті мамандарға және де жақсы, мысал үшін біздің елімізде мықты-мықты компаниялар бар, солардың көмегіне жүгіну керек. Екіншіден үй салатын аумақты ескерген жөн. Мысал үшін қаланың сыртында салатын болсаңыз, мысал үшін көп нәрсені ескеру керек. Біріншіден инфрақұрылыс жоқ ол жерде, артық шығындары бар, құрылыс материалды тасымалдау, электр жұмыстарын және су кәріз құбырларын өткізу. Қазір енді бізге астанамызға газ келіп жатыр ғой, оның газдың құбырларын өткізу керек болады. Соның бәрі жаңағы оңай нәрсе емес та. Құрылыс материалдары тек бір ғана жағдайда бағасын сақтап қалуы мүмкін. Өз елімізде шығарылатын құрылыс материалдарының көлемін арттыру керек, яки бізде жоқ өнімдерді өзіміз дайындауды үйренуіміз қажет.
мамандар сол кезде ғана қымбатшылық қамытынан құтыламыз дейді. Ал ол жақын уақытта бола қоймас. Сондықтан келесі жылы елде құрылыс заттары анағұрлым арзандау болады деп ойлау, құмға су сеуіп, көл ғыламын дегенмен бірдей дейді.